Ал сәлем достар, сіздер Нұрөлі Әлеттің каналындасыздар. Және де бүгін біз көзөтөпші Жасмин Тамирис мен үшеуміз Магнумға баратырмыз. Біз мен Магнумнан Жасмин мен Тамириске, Жасминге 5 сағат, Тамириске қалаған 5 сағатына беретін боламын. Және де бұл видеоның достар бірінші часті бар. Ол видеода 4000 лайк жинаса, екінші частін түсіремін дедім, уже 4000 лайк жинады. Және де міне екінші частін түсіруге келдік. Ал кеттік па онда? Кеттік. Мына Diamond Plaza деген торговый центрге келдік. Күшті жерге кеттік онда. Не дейді? Шоколад әпер дейді біріншісі. Ой, ой. Магнумға барып ұтылып па? Тұрсың ғой, короче. Әпермесең ұтыласың. Егер әперсең, дұрыс, ұтылмайсың ол кезде. Мақұл, кеттік онда. Бес заттан. Мақұл, бір затқа керек. Шоколад әперсең болады. Онда бір букет әперейін ба, дәуін? Осындай аласың ба, Тами? Болды, ал букетті бүгін сындырамыз, достар. Эх, қадалдым. Кеттік онда. Кеттік. Ал достар, Магнумның ішіне кірдік, магазиннің ішіне. Кімнен бастаймыз? Кім бірінші зат алады? Жасмин сен ба, или Тамикош па? Кім бастайды? Сулифа жасаса, Сулифа. Сулифа. Ұтылып қалып Жасмин. Жасмин алады онда, иә? Так, кеттік, Жасмин, таңда бірінші зат. Қалаған 5 зат, любой. Не ол? Шоколад па? Мына ортасында отырған шоколад. Өмір сүрет, тұр бірінші рет. А, бірінші рет жинап жатсың ба? Бір зат кетті. Сосын ашып көреміз осы үйге барып. Сулифа, давай. Да. Енді келесі зат қандай? Так, мына жақта киндерлер. Тола киндер, е? Башта милкалар, буэно. Мақұл, мақұл. Қазір кезегің келеді, сол кезде аласың, мақұл ма? Как екен? Киндер буэно. Новыйдан шыққан ба сонда? Сырты ақ, іші қара ма? Шоколадный. Мақұл, екінші затың кетті. Ка аласың сен. Так, сосын Жасмин, үш зат не аласың? Кәй, кәй, көрсетші. Басқа цветін алмайсың ба? Қызыл цветін алыпсың. Осы қарасаң, неше түрлі зат бар. Ағы, қарасы, жасылы, розовый, короче. Бәрі бар. Үш зат кетті. Так, енді төртінші зат. Төртінші зат бискрем. Бискрем, вау. Так, кәні, Тами, қанша зат алдың? Кәні, Жас, қанша зат алдың? 1, 2, 3, 4. Ең соңғы зат алдың, е? Ең соңғы затыңды ойлана, басай, асықпай. Не алғың келіп тұр? Кәні? Бискрем. Бұл ма, осыны аласың ба? Точно ма? Соңғы әрі нақты жауабың осы ма? Точно. Кәні, шай алмайсың ба? Шай, шай, шай. Шай ішпейсің ба үйде отырып? Кофе ішпейсің ба? Кофе, кофе. Давай ауыстырып қоямыз, а. Мынандай нутелла аласың ба? Өшіп ойнап. Қандай, жас болдың ба? Басқа заттар алмайсың ба? Ауыстырмайсың ба? Соңғы әрі нақты жауабың осы ма? Болды онда. Санайық не алғанымды. Бискрем алды, сосын Toblerone деген алды. Так, осындай тағы бискрем, бискрем, екі бискрем алыпсың ғой, Жаш? Сосын Kinder Bueno, сосын Alpen Gold, достар. Осының бәрі Жасминнің заттары. Енді Тамириске көшеміз, е? Я. Кет. Ал енді достар, Тамикоштың кезегі. Тами, не аласың? Май аласың ба, май? Жоқ деп қояды. Мен өзім заттарды мына қойып қойдым. Кән? Иә. Ана шетіне Жасмин Тамиристің заттарын қоямыз. Кет, тәттілер жаққа барайық та бірінші. Жасмин, Тамикоши. Киндер. Киндер. Қайсысын, розовыйын аласың ба? Фиолетовый. Фиолетовый? Вот эту, да? Да. Так, біріншісі кетті. Так. Шоколад. Так, қайсысын аласың тағы? Шоколад аламын дейсің? Кән, қандай шоколад? Фиолетовый Alpen Gold па? Alpen Gold'тың фиолетовый түрі екен. Қандай дәмі сонда? Фундук изюм дейді. Кеттік, сулардан алса су. Қандай су аласың? А, нахуй, неше түрлі су бар екен, достар. Даже сен суға таңдамадың ғой, кстати. Ішпейсің ба су? Кеттік, кеттік. Тамикош өйстіп отырып алған корзинкаге. Өйстіп рахаттанып, сен ақыл қатып қалдың ба? Горилла. Жоқ, достар, бұл Тамикош 18-ге толмаған, оған энергетик толмайды. Горилланың ішінде анау шыбындар. Иә. Кеттік. Басқа нәрсе таңда, Жас. Тами. Мынандай таңдайсың ба? А, мақұл болды да. Ол болады енді. Әшейін натуральный сок. Мә. Яғни 2-3 сат алдым ба уже. Так, енді басқа жерге барайық. Ал енді достар, чипсы алам дейді ғой, Тамикоши. Аласың ба чипсы? Қайсысын аласың? Розовый цвет бар екен. Сен жақсы көретін розовый цвет. Или фиолетовый ма, жасыл ма? Қайсысын аласың? Мына төбеде мынандайлар да бар екен. Осындайлар да. Фиолетовый. Ой. Қанша зат болды? 4 па? Так, 1, 2, 3, 4. Сол 4 енді соңғы зат қалды. Кеттік, соңғы затын алайық, Тамикоши. Так, қандай зат аласың? Жақта Орео ма? Бискрем Тамикоши Жасмин алып қойды. Мындай Орео бар екен. Сондай аласың ба? Қандай бұл? Осындай клубникамен ба еще? Басқа түрлері бар екен. Апельсиновый деген. Так, болды, ә? Сендер 5-5 заттан алдыңдар, ә? Кәне енді көрейік, санайық. Так, Жасмин Тамирис мынандайлар салды. Орео алды, Альпен Гольд, Киндер Сюрприз, сосын мынандай сок. Ал Жасминге келетін болсақ, Жасмин мынандай 5 крем, мынандай тағы 5 крем, сондай 3 бұрышты шоколад, достар. Жеп көргенсіздер ме ананы? Біз үйге бір жейін деп жатырмық. Альпен Гольд, сосын Киндер Буэно, достар. Достар, біз ше осы жақта Жасмин мен Тамириске 5 зат ала қала қоймай, біз, короче, жақта продукт алып та үлгеріп жатырмыз. Не продукт алып жатыр, мыналар өздері видео түсіріп жатыр. Пышақ екен ғой. Неғып пышақ сен тырнағың? Кән? Мына бәрін сен істеп тастадың ба? Мынаны қарасаң, мынаның бәрін Тамирис, Жасмин істеп тастады. Мынаны сен істеп тастадың, мына қарасаң. Қайтып жыртып жатырсың оны? Ой, бұл Жасминнің тырнақ, короче, пышақ бұл. Ой, бұл. Достар, в общем, заттарды алып шықтық. Және де бағана көрсеткен осы шоколадты алдық. Кән, көрсетші, жүрші, ішін. Ашып жатырық міне, 3 бұрыш шоколад. Іші. Таблерон. Аты қандай қандай? Кән, іші қандай деген? Походу, іші обычный шоколад ғой. Просто 3 бұрышы. Іші. Дәмі әдемі екен. Байлар, бәсе 1000 теңге тұрады екен. Осы шоколадтың өзі. О, 3 бұрыш екен мына. Кән, дәмі көрші енді қандай екен. Просто интересно. Кән, жашуды. Тами киндерін жеп жатыр. Киндерін жеп жатыр. Сосын бұны бүйтіп, бүйтіп, короче, билесің. Қатырса, қатырса, қатырса. Я тиктокта көргем. Ой, бұл іші осындай. Дәмі примерно сезінген боласыз. Ой, шикарный дәмі. Е. Ал онда біз үйге қайттық, е? Ырзасыңдар ма, Жаш, Тами? Ырзасыңдар ма? Я де. Я. Вау. Е. Ал онда, достар, егер де осы видеоролик ұнаса, лайк, подписка және де коммент жазуды ұмытпаңыздар, достар. Ал біз онда үйге қайттық.